Нұрлыбекова Кәусар. Үшінші сыныпта оқимын. Отбасымда алты адам. Әкем Омаров Жанат Нұрлыбекұлы. Анам Батаева Аяужан Бақытбекқызы. Әпкем Карина алтыншы сыныпта оқиды. Ол озат оқушы. Ағам Нұрлыбеков Ерасыл төртінші сыныпта оқиды. Ол да озат оқушы. Бауырым Нұрислам кішкентай. Біз бақытты отбасымыз. Мен Шаймарданов Алдияр. Мен үшінші сыныпта оқимын. Менің отбасымда бес адам бар. Менің әкем Борақбаев Дәулет су қоймаларын бақылайды. Менің анам Мырзахан Әдемі мектепте жұмыс істейді. Менің ағам Дәурен әскерде. Әпкем студент. Мен үйдегі кенже баласымыз. Біз бақытты отбасы. Атым Зарина, мен үшінші сыныпта оқимын. Менің әкем Ибрагим Самат, ол бізді ойлап мал шаруашылығымен айналысады. Менің анам Амангүл Какимовна шағын орталықта жұмыс істейді. Менің ағам Ерболат қалада жұмыс істейді. Ағам Абылайхан студент. Біз бақытты